Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз Жапония мемлекеті. Сабақтың мақсаты Жапония мемлекетінің географиялық жағдайы, ерекшеліктері, мемлекеттік құрылысы, табиғат жағдайы, халқы, қоныстану ерекшеліктері туралы білім беру. Жалпы Жапония Азияның ең шығысында экономикасы дамыған мемлекеттер. Үлкен ірі аралдардан тұрады. Жалпы 6852 аралдарын тұрады. Үлкендері Хоккайдо, Хонсю, Сикоку, Кюсю аралдары. Астанасы Токио қаласы. Жалпы Жапония күн шығыс мемлекеті деп аталады. Азияның шығыс жағалауында тынық мұхит аралында орналасқан мемлекет. Әкімшілік жағынан 47 префектура тураға бөлінеді. Жапония жалпы бір ұлтты мемлекет. 99% жапондықтар. Басқа ұлттар, қытайлықтар, корейліктер, америкалықтар тұрады. Ресми тілі жапон тілі. На ұлттық киімдері жапондықтардың. Жапон табиғаты жөнінен Евразия құрлығының тынық мұхитына шиелескен жерінде Азия тынық мұхит аймағында орналасқан мемлекет. Шығыс Азияда аралдық Жапон теңізі, Корея, Ресей, тынық мұхит арқылы орналасады. Охот теңізі шығыс Қытай, Тайванға дейінгі аралықты қамтып жатыр. Табиғаты. Ең биік тауы Фудзияма тауы. Жапония халқының 5-4 бөлігі қалаларда тұрады. Кеме тоқтайтын айлағы Саот Самсаған қалалар жағалы бойлы бір-бірімен ентіресі орналасан. Өйткені жер көлемі өте кішкентай мемлекет. Табиғат байлықтары өте кедей мемлекет. Бірақ ғылым мен техника, технология жағынан бір дүниежүзінде бірінші орын алады. Табиғи қауіпті аймақтары жалпы Жапония мемлекетті тынық мұхитындағы ең сейсмикалық аймақта орналасқан мемлекет. Осы уақытқа дейін 1500 рет жер сілкінісі болған. Күн сайын жер сілкінісі болады десек те болады. Мысалы 1923 жылы 1 қыркүйекте жер сілкінісі өте жоғары 8.3 неге жер сілкінісі болған. Қатты зардап шеккен. 1995 жылдары 17 қаңтарда Кибедегі жер сілкінісі 6434 адам қайтыс болған. Және 2012 жылы үлкен жер сілкінісі болды, су тасқыны болды және атом электр станциялары жарылды. Және бүкіл экономикасына әсер етті. Климаты жөнінен Жапония көп деген климаттық белдеулерінен қамтылады. 4 мезгілі бар температуралық қысы салқын болады, жазы муссонды климаттық температурада болады. Хоккайдода температура қысы аязды, жазы салқын болады. Жапония теңіз жағалауында солтүстік шығысына маусымдық жел, қыста қалың қар жауады. Тынық мұхит аймағында жазы аз, жылы, бірақ температурасы жоғары болады. Мына көп деген Жапония мемлекеттерінің көп деген мейрамдары мына гүлдің суретіндегі осы гүлге байланысты мейрамдар өте көп. Мынау жерлері, әдемі жерлері. Жапонияда көптеген қалаларында осындай жол қатынастар осылай дамыған және су астында, теңіз астында да осындай үлкен жол салып тастаған. Өнеркәсібі жөнінен Жапония алдын қатарда орналасқан мемлекет. Энергетика, металлургия, автомобиль, кеме жасау, мұнай, химия өнеркәсіп өте жақсы дамыған. Және Батыс Европа елдеріне экспорттайтын, Америка Құрама Штаттарына экспорттайтын тағы. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнеркәсібін Жапония егін шаруашылығы жөнінен ең алдыңғы қатарларда. Күріш өнеркәсібі жөнінен дәнді дақылдар Жапонияның дәнді дақылдардан
өздер нандарын шығарады, бау-бақша мен айналысады, және ірі қара, сиыр шаруашылығы, шошқа шаруашылығы, құс өсіру шаруашылығы жақсы дамыған. Сонымен қатар Жапонияда балық шаруашылығы өте жақсы дамыған. Тең жағалаулар болғандықтан 3000-нан астам балық аулау аймағы орналасып тұр. Сонымен қатар тең жағалауларында жануарлар дүниесі мол, әр алуан балықшылық теңіз өнімдерін пайдалану жөнінен және экспорттайды. Жапония тағы өнеркәсіп жөнінен Америка құрама штаттарынан кейінгі орындалады. Қара металлургия ақш Австралиядан кейін орналады. Сонымен қатар тау-кен өнеркәсібінен өте алтын қатарда орын алып тұр. Электроэнергетикасынан ақш Қытайдан кейінгі үшінші орын алады. Химия өнеркәсібінен ақштан кейінгі екінші орын алып тұр. Сонымен қатар Қазақстан мен экономика байланысы 1992 жылдан бастап дамып келе жатыр. Қазіргі кезде Қазақстаннан ферроқорытпа, сирек кездесетін металдар, титан, болат өнеркәсібін шығаратын нәрселерді алады. Ал Жапониядан біз автомобиль, бөлшектер, электр жабдықтарын, тұрмыстық техникаларды экспорттайды екен. Екі елдің арасында байланыстар әсіресе соңғы жылдары қарқынды дамуда. Қазақстанның сауда экономикалық ынтымақтастық айналымы 2013 жылдан бастап 1,7 миллиард ақш долларын құрап отыр. Жапониядан келген тікелей шетелдік инвестиция көлемі 5 миллиард ақш долларын құрайды екен. Жалпы кері байланыс жүргізетін болсақ, балалар, Жапонияның географиялық орны қандай, Жапония халқы діні салты қандай, Жапонияның табиат ресурстары. Айтып отырмыз, табиат ресурстарынан өте кедей мемлекет, бірақ ғылыми техникалық экономика жағынан алдағы мемлекеттер қатарына жатып отыр. Не себепті, осы себебін анықтайсыңдар. Және Қазақстан мен экономикалық байланыстары қандай, қай жылдан бастап дамып келе жатыр. Және кескін картаға Жапонияның географиялық орнын түсіресіздер. Жақсы сау болыңыздар, балдар.